Ал елордадағы Нұрсұлтан Назарбаев әуежайына кешегі ұшақ апатынан қаза тапқан жолаушылардың денелері жеткізіле бастады. Әуежайдан бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Раушан Сайлауғызы соңғы жаңалықтармен бөліскелі тұр. Раушан, сөз өзіңде. Рахмет, студия. Дәл қазір Нұрсұлтан қаласына екінші мәйіт жеткізілді. Ол информбюро агенттігінің тілшісі Дана Круглова болатын. Мәйітті марқұмның туған туыстары жақындары қарсы алды. Осы ретте елорданың әкімі Алтай Көлгінов те марқұмның туған туыстарына жақындарына қайғыра көңіл айтты. Біз Дана Круглованың анасы және жақындарынан алдын ала сұхбат жазып алған едік. Қазір эфирге режиссерларымыз қосса. Тамаша қызым ақылды. Жұмысқа беріңдер. Ақтарға сөз жоқ, не дейін? Құлмын ақылды болды. Жаңа жылды мама сендермен қарсы алам деп келгені ғой. Туыстарға, ағайындарға қадырлы, ақылды қызы болды жастайынан. Өйткені оның тұқымы сондай күшті. Үлкен әкесі ұлы қажы болған, Меккеге барған өмірінде сондай пысық болатын үлкен атасына қажыбай қажыға тартқан. Дана Круглова біздің әріптесіміз еді. Ол информбюро ақпарат агенттігінің тілшісі болатын. Өзінің журналистика саласындағы білімін сол Қарағанды қаласында алған. Алғашқы қызметі Кеншілер қаласында басталған еді. Марқұмның жерлеу рәсімі ертең Нұрсұлтан қаласында өтеді. Жаназа ертең сағат 10-да болады. Студия бізде бар ақпарат әзірге осы. Сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Раушан. Нұрсұлтандағы әуежайдан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Раушан Сайлауғызы болатын.